спортшысы. Забымбеков Айдана Қазақстан 4-ші құрамасының мүшесі екенін айта кетейік. Ал оның қарсыласы Мачай Буньянут. Забымбекова Айдана қызыл бұрышта өнер көрсетеді. Әрине өте жас спортшылардың бірі. Айдана 1998 жылы дүниеге келген. Бокспен айналысып жүргеніне тек 3 жыл ғана болған екен. Бұған дейін халықаралық турнирлерде өнер көрсеткенмен өте көп жеңістермен, жарқын жеңістермен әлі есте қала қоймады. Десек те 2016 жылғы Қазақстан Республикасының чемпионы және 2017-2018 жылдарда Челябинскіде өткен халықаралық турнирларда жеңіске жеткен екен. Турчак Сергей Ивановичтің қоласында жаттығатынын айта кетейік бұл спортшының. Ал оның қарсыласы тайландтық Буньянут болатын болса, 1999 жылдың 14-ші қыркүйегінде дүниеге келген екен. 5 жыл бойы осы бокспен айналысып келе жатыр. Бүгінге дейін 28 жекпе-жек өткізіп, оның 23-інде жеңіске жеткен, 23-тің 5-еуінде нокаутпен жеңіске жеткенін айта кетейік. Сонымен 2018 жылғы осы Тайландтың чемпионы 57 келі салмақ дәрежесінде Жуан Баутистаның қоласында жаттығат қадырлы телегөрімен бұл Тайландтық қыз. Сонымен әрине тақымдарыңызды қысып Қазақтың былғары қолғап шебері Айдана Забымбековаға жанкүйерлік танытып отырыңыздар дейміз. Алпыс сым әдеп міне жекпе-жекте басталды. Әдегеннен қазақстандық Айдана шабуылға шыққанын көріп отырмыз. Айдананың байқасаңыздар ауыр соққы жасайтыны әрине оң қол, екеуі де оңқай қыздар, сондықтан бір біріне аса бір қатты қиындық тудырады деп айта алмаймыз бұл жекпе жекте. Және алғашқы раунд көбінесе бірін бірін қараумен, бақылаумен өтетінін сізбен біз жақсы білеміз. Бірақ жеңіл салмақтағы қыздар болғандықтан көбінесе бұл жерде өз күштеріне сенімді және үш раундтың соңына дейін шаршап қалмайтындарын да білет. Сондықтан әдегеннен шабуылға басатынын біз байқап отырмыз. Міне тайландтық арулардың осылай күтпеген жерден жылдам соққы жасайтынын біз осының алдындағы екі жекпе-жектен де көрдік. Міне қазір де соның куәсі болып отырмыз. Және өте әдемі тактикалық тұрғыда барлық соққылары қойылған екенін байқадық. Міне қазір Айдананың әдемі шабуылы және екі соққысының өте тамаша өткенін көрдік. Ортадағы рефери Үндістанның азаматы қазір екі спортшыға да ауызша ескерту жасады. Бұл әрине өз кезегінде төрешілердің назарына ілінетін, өздеріңіз жақсы білесіздер. Мінекей қазір тағы да Айдананың әдемі бір шабуылы, бірақ бұның Айдананың шабуылдарын Тайландтың аруы жиі-жиі тежеп жатқанда көріп отырмыз. Десек те міне қазір сол қолымен Айдана бір соққыны өткізіп алды қарсыласының жасаған соққысын. Айдана тік соққылармен көбінесе көп жұмыс істейтінін көрдік. Міне тамаша соққылардың өткенін байқап отырмыз. Турчак Сергей Иванович дәл қазір осы Айдананың жекпе-жегін тамашалап отыр. Қазір біз үзілістің кезінде қандай ақыл айтатынын көреміз. Бірінші раундтың нәтижесінде
екі боксшының да бірде екенін көріп отырмыз. Санау секундтардан кейін бірінші раунд аяқталады. Және бірінші раундтан нағыз белсенділікке ие болған бұрымды боксшыны көре алмадық. Сергей Турчак өзінің шәкіртінің жеңіске жететіне сенімді секілді. Және өте қысқа қайырды айтқан ақылын. Міне қайталап көріністен байқайық. Кімнен қалай соққы жасағандарын. Е, нақты соққыны көріп отырған жоқпыз. Десек те, Тайландтың спортшысы біраз соққыларды жұмсап үлгерген екен. Мачай Бунянут. Әрине, біз айданаға сенім артатымыз түсінікті жағдай. Өз жанкүйерлердің алдында өзінің жерінде міне көріп отырсыздар ғой. Тік соққылармен жақсы жұмыс жасайды. Алла Тайландтың қыздарының баршасы да қазір оң қолмен сол қолмен кросс жасап қапталдан соққы жұмсауға ұмтылып жүргенін көрдік. Ал тек шабуылдың өткір шабуыл өтінде жүрген Айдана қазір қарсыласына біраз соққыны тоғытып үлгерді. Тағы да шабуылда бірінші нөмірлі болып біздің спортшымыз өнер көрсетіп жатыр. Тайландтық боксшының бас киімінің киілуінде кішкене ағаттық бар секілді. Осы себепті де ортадағы төреші бәсекені тоқтатты. Мұндай тоқтатулар өз кезегінде кішкене болсын дем алып алуға, ойланып алуға, ешіп алуға мүмкіндік беретінін сізбен бір жақсы білеміз. Міне Айдананың соғымен жасаған тағы да бір тамаша соққысы. Тек аяқтан сүрініп қалған тайландтық қызды көрдік. Міне Айдананың кезекті бір шабуылдарының куәсі болып отырмыз. Екінші раундтың осы кезіне дейін біз толықтай біздің қазақстандық арудың алда келе жатқанын толықтай негізбен айта аламыз. Өйткені жылдам шабуылдың баршасын айдана жасап жатыр. Және осы ойынның тізгіні осы біздің айдананың қолында екенін айтқанымыз жөн. Ескерту Айданаға. Міне қазір екінші раундта өз мәресіне жетуге жақын. Екеуі де кезек-кезек соққылармен алмасып жатқанын байқаймыз. Міне Айдананың тағы да сол қолмен түртіп-түртіп жасаған соққылары. Және екінші раундтың нәтижесінде
нақты Айдана жеңіске жетті деп айта аламыз, қадірлі телекөрермен. Уважаемые телезрители, к нам на комментаторское место присоединился государственный тренер Республики Казахстан по боксу среди женщин Кайрат Манашев. Здравствуйте. Добрый день. Да, вот сегодня второй соревновательный день. Второй соревновательный день. Первый мы не показывали. Что интересного произошло в первый день? Нет, сегодня вот у женщин сегодня первый день. Вчера первый день. Вчера мужчины выступали. Ну что, мы провели сейчас такой 10-дневный УТС в городе Астана совместный, вот где Таиландская команда с нами тоже вместе тренировались на протяжении вот этих 10 дней. Они вот тут, поэтому будем уже видеть, что уже без разведки Айдана начала с ней боксировать. Ну, то есть на спарринге между собой проводили, на парах стояли? Да, да. В основном у них, да, вольные бои были, боевая практика была. Уже там учить не стоило на последней неделе. И вот боевая практика была. Вот вы видите то, что Айдана начала сразу без разведки. Айдана заявилась как четвертой команде. Да, ее выставили, как она наша местная, с города Астаны. Ага. То есть она является четвертым номером сборной? Да, да, да. Можно так сказать? Можно так сказать, да. Ага. Ну, молодая спортсменка. Да, молодая, перспективная. Вот видите, она сама идет уверенно. Да, мощная такая. Да. Она сама любит первым номером работать и постоянно атакует. Потому что она и на тренировках с ней вместе уже друг друга знают и так уверенно работает. Ну, любит, да, вот работать первым номером. Да, у нее такая манера боя, да, атакующая. Все время идет шаг назад, да? Да. Желание много, хочет выиграть, действительно, вырвать победу. Это для нее будет большой престиж на таком уровне, да. Да, ну, нужно отметить, что в этом году состав участников очень сильный. Первые номера приехали. Да. Я знаю, что в мужской сборной первые номера приехали некоторые команд. Ну, практически всех, наверное. Ну, да, здесь в женской как? Здесь то же самое. Первые номера, вот азиатские команды решили проверить тоже последние, как репетиция перед азиатскими играми. Да. Здесь вот Таиланд, насчет этого они привезли по первый-второй номер, два состава женских. И первый-второй. И прошли с нами сбор. И вот до этого боя видно было тоже. Первый раунд Таиландка проиграла, но потом два уверенно. Видно, наши тренировки тоже ей помогли. То, что с нами тренировалась, с нашими девчатами. И вот сейчас Айдана тоже. А сборы были только с азиатскими командами? Нет, мы вообще приглашали всех, но... А приехали? Заявили желание только команды Таиланд. На совместную тренировку. А, только Таиланд? Да. Женская сборная? Да, женская сборная, только Таиланд. И по два человека в каждом весе. Так-то мы ждали, думали, и Китай подъедет. Что-то в последний момент они отказались. Индонезию тоже ждали. В мире тайки как, котируются? Да, у них есть там... Среди женщин? Да, да. У них вот в легких весах они в основном выступают. Доминируют, да? Да, доминируют в этих весах легких. Сейчас подождем, посмотрим. Да, дождемся решения судей. Да, бокс такой вид спорта непредсказуемый. Да, субъективный вид спорта. Да. Все зависит от судей.
Я поздравляю, думал, что ее едет. Айдану. Но вот 4-1. 4-1, да. Пойдет. Для нее это хорошее выступление. Угу. Настроение поднялось. Ну, в этом весе... заслуженный тренер Турчак. Турчак Сергей Иванович. Он доволен выступлением воспитанницы. Ну, в этом весе от Казахстана выступают 4 девушки. Первый номер сборной Сания Султангазы. Да, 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 да. Затем мы их развели. Дамиркен Келимбет есть, Владислава Кухта и Айдана Забимбекова. А, еще и Назам Ищанова есть, да? Да, первый, второй номер, вот мы их развели до, да, до, да, финала. До финала. Если дойдут, да, они опять же так же встретятся. Ну, это...